Ассалаумағалейкум, қадірменді жамағат. Үстіміздегі жылдың 19 ақпан күні тұңғыш рет республикалық имамдар форумы өткен болатын. Аталмыш форумда ел мұсылмандарына қызмет ететін, ел мұсылмандарының басын ынтымаққа ұйытатын маңызды 4 құжат қабылданған еді. Сол құжаттардың бірі Қазақстан мұсылмандарының тұғырнамасы. Аталмыш құжатта ел мұсылмандарының діни ұстанымы, сенімі жөнінде баяндалған. Аталмыш құжаттың алғашқы тармағы Қазақстан мұсылмандары ұстанатын ислам дініне арналады. Баршаға аян, ислам сөзі амандық, бейбітшілікте болу сынды мағыналарды береді. Демек, ислам дінін ұстанған адам бейбіт ғұмыр кешіп, басқаның амандығына, тыныштығына сызат түсірмейді дегені. Ислам хадистерде айтылғандай 5 негізден құралады. Олар Алла Тағалаға иман келтіру, намаз оқу, ораза ұстау, зекет беру және қажылыққа бару. Жаратқан Жаппар иеміз иман баласына барша құлшылық ғибадаттарын көркемділікпен орындауын талап етеді. Ал тұғырнамада көрсетілген ел мұсылмандары ұстанатын ислам қандай еді? Ол ислам сан ғасырлар бойы ата-бабаларымыздың, халқымыздың бойына қалыптастырған бір құдайға сену үрдісі, дінім ислам, кітабым Құран деген ұраны және діни ұстанымда басшылыққа алатын, жетекшілікке алатын имам ағзам Абу Ханифа мазхабы мен Матруди мектебі. Міне бұл құндылықтар біздің дін ғалымдарының қалдырып кеткен, салып кеткен сара жолы. Сонымен қатар дәстүрлі ислам тек қана фиқ, мазхаб, сенім мәселелерімен шектелмей, сонымен қатар күнделікті тұрмыс тіршілікте кездесетін мәселелердің де ұтымды жауабын бере біледі. Елбасымыз 2012 жылғы өзінің жолдауында біз мұсылманбыз. Оның ішінде Абу Ханифа мазхабын ұстанатын сүнниттеріміз деген болатын. Осы арқылы діни ұстанымымыздың бағытын айқындап берген еді. Демек, мемлекеттің тұтастығы үшін, ел мен жердің қауіпсіздігі үшін дәстүрлі исламның қызметі ерекше. Қазақ ғұмырының өлшемін берген Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Әз Тәукенің жеті жарғысы осы имам ағзам Абу Ханифа мазхабының талаптарына негізделген еді. Демек, имам ағзам мазхабы бұл дәстүрлі исламның іс жүзіндегі көрінісі десек те болады. Сырттан келген кейбіреулер бізге дінді үйреткісі келетіні айдан анық. Алайда біз ақидасы анық, мұсылманшылығы мығым еліміз. Алдағы уақытта осы халқымыздың болмысымен біте қайнасқан дәстүрлі ислам дінін дәріптеп, дұрыс ұстана біліп, оны ұрпаққа жеткізе білсек болғаны. Ендеше тұғырнамада көрсетілгендей дәстүрлі ислам дінін ұстануды және Қазақстан мұсылмандарының қара шаңырағы болған діни басқарма аясына топтасуды баршамызға нәсіп етсін деп тілейік.